мемлекет басшысы төтінші жағдайлар министрі сырым шәрқановты қабылдады президентке төтінші жағдайлар министрлігінің атқарып жатқан жұмыстары жөнінде жоспар баяндалды мемлекет басшысына министрлікте алдағы уақытта жүзеге асырылатын трансформация және қоғамдық қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыру жұмыстары туралы мәлімет берілді министрдің айтуынша төтенше жағдайлардың саны мен ауқымы ұлғайған жағдайда азаматтық қорғаудың мемлекеттік жүйесін төтенше жағдайлардың салдарын жоюдан бұрын оның алдын алуға бағдарлау көзделіп отыр сонымен қатар президентке құтқару бөлімшелерінің материалдық техникалық базасын жарақтандыру және цифрландыру ісін нығайту сондай ақ құтқарушылар мен өрт сөндірушілердің кадрлық әлеуетін арттыру оларды әлеуметтік қорғау шараларын күшейту жөнінде ақпарат берілді кездесу соңында қасым жомарт тоқаев министрлікке төтенше жағдайлардың санын азайту сондай ақ азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған шаралар кешенін жүзеге асыру жөнінде тапсырма берді